елімізде баламалы энергетиканы дамыту бойынша жаңа заң әзірленіп жатыр осы арқылы экологиялық таза энергия көздерін дамыту көзделіп отыр бұл туралы үкімет басшысы Алихан смайылов мәлімдет. премьер министр инвестициялыға қуалда жақсарту жөніндегі кеңес отырысын өткізді Алихан смайылов қазақстанның 2025 жылға дейінгі инвестициялық саясатының жаңа тұжырымдамасы жасыл экономика қағидаттарын сақтауға негізделетінін айтты